Сәлем достар, бүгінгі түсіндірілетін видеоның тақырыбы бұл цитокиндер. Жалпы біз бұл видеоға цитокиндерге жалпылама сипаттама береміз, ал олардың топтарына келесі видеоларда толық тоқталатын боламыз. Жалпылама қысқаша анықтамасын беретін болсақ, бұл цитокиндер амин қышқылдарынан тұратын медиаторлар. Вот енді медиатор деген сөзге кішкене тоқталсақ, бұлар екі жасушаның арасында ақпарат тасушы, яғни сигнал беруші қызметін атқарады. Бұлардың атқаратын қызметтерінің ішінде жаңағы жасушаның қабыну процесіне басталуы, кірісуі, олардың аяқталуы және жасушалардың белсенуі, хематоксис, соның барлығына осы цитокиндер толық қатысады және соларға жауап береді. Енді біз олардың негізгі сипаттамалары мен қасиеттеріне тоқталатын болсақ, жалпы цитокиндерді біз 5 топқа бөлеміз. Олар интерлейкиндер. Вот осы интерлейкиндер бұлар лейкоциттердің арасында бір-бірімен байланысын көрсетеді. Лейкоциттерден бөлінеді және олардың бір-бірімен арасындағы байланысын көрсетеді. Ал интерферондар екінші топ. Бұлар жаңағы цитотоксикалық қызмет атқарады, жасушаларды жоюға, олардың қызметін бұзуға қатысады, олардың қызметін тоқтатуға осы интерферондар жауап береді. Үшінші класы бұл ісік некроздаушы факторлар, немесе ФНО дейді, немесе ТНФ, орысшасы және ағылшыншасы. Қазақшасында ісік некроздаушы факторлар. Жалпы ісіктердің өсуін тоқтатады және жасушалардың құрылымын бұзуға қатысады. Келесі колония стимулдаушы факторлар. Біз осыған дейін айтып келдік, жаңағы гранулоцит макрофагальды колония стимулдаушы фактор, жалпы макрофагальды колония стимулдаушы фактор деген сияқты айтып келдік. Солардың барлығы бұл цитокиндерге жатады және сүйек кемігіне әсер етеді. Олар гемопоэзді шақырады, яғни жаңағы қан жасушаларының түзуін арттырып отырады. Келесі соңғы топ бұл хемокиндер. Хемокиндер тобы бұлар жаңа қабыну ошақтарына хематоксис қызметін атқарып береді. Лейкоциттерді, макрофагтарды сол жерге шақырады, жинайды. Жалпылама қызметтер сол, яғни белгілі бір жерге шақыру, жинау қызметін атқарады. Енді әсер ету механизм немесе әсер ету жүйелері. Жалпы цитокиндер қалай әсер етеді? Үш түрлі бізде әсер етеді. Біріншісі эндокринде, ішкі, яғни қан жүйесінде толық түрде жүреді. Мысалы, мына бір жасушадан бізде цитокин бөлінетін болса, ол қанға шығады, бүкіл қанда айналып жүреді. Бұл оның эндокринді қызметі. Екіншісі паракринді қызмет. Яғни бір жасушадан бөлініп, ол барып басқа жасушаға әсер етеді. Мысалы, мына бір жасушада қабыну болып жатыр дейік, осы жерден цитокин шығады, басқа жақта тұрған екінші бір жасушаға әсер етеді. Ол жасушалар бізде ТБ лимфоцит болуы мүмкін. Ол жасушалар бізде сол айналасында орналасқан белгілі бір жасушалар, фибробласттар, макрофагтар и так далее. Сондай бір жасушаларға барып әсер етеді. Үшінші жол бұл аутокринді, яғни жасушаның өз-өзіне әсер етуі. Мысалы, мынау белгілі бір жасуша, бағанағы айтқандай, белгілі бір жасуша, бұдан бөлінген цитокин қайтадан өзіне әсер етеді. Вот осылай бұлар жұмыс жасайды үш жолмен: эндокринді, паракринді және аутокринді. Енді олардың қасиетіне тоқталсақ. Қасиеті біріншісі көп бағыттылық, яғни бір цитокин бірнеше жасушаға әсер ете алады. Бір цитокин бірнеше жасушаға әсер етеді. Екіншісі қайталануы, яғни әр түрлі цитокин бірігіп бірдей қызмет атқарады. Мысал ретінде интерлейкин 2, 4 және 15 бұлардың барлығы Б лимфоциттердің пролиферациясына әсер етеді. Пролиферация деген олардың даму, жетілу, өсуі деген сияқты бүкіл дамуына қатысады. Бұлардың қайталанбалылығы, яғни бір цитокин екінші бір цитокиннің орнын басады, жұмысын басады. Сол себепті мысалы бізде интерлейкин 15 жоқ болып қалғанның өзінде де интерлейкин 2 мен 4-тің әсерінен Б лимфоциттер түзіле береді, олардың жаңағы дифференцировкасы өте береді деген сөз. Бұл екінші қасиеті. Үшінші қасиеттерінің бірі синергизм, яғни бірнеше цитокин бірігіп алып, біріккен кезінде олардың әсер етуінің күші артады. Мысалы, интерферон, жазып салайын. Интерферон гамма мен интерлейкин 12 екеуі қосылған кезде бізде активтейді НК жасушаларды, немесе жаңағы Т хелпер 0-ден 1-ге өтуін қамтамасыз етеді. Бұл олардың бірігіп алып жалпы күшінің арттыруын. Мысалы, интерлейкин 12-ні интерферон альфа оның күшін қуаттап береді деген сияқты да.
дәл сондай олардың күшін арттырады. Келесі антагонизм, яғни бір цитокин екінші цитокиндің қарсы тұрады, немесе оны тежейді. Оны қазір алдағы цитокиндер толық ашқан кезде көрсететін боламыз. Яғни бір-бірін тежеп басқарып отырады. Екіншісі каскадтылық, яғни тізбекті реакциялар. Бір-бір цитокиндер барлығы бөлінген кезде бірін-бірін қуаттайды. Мысалы, біреуі бөлінген кезде ол барып екіншісінің бөлінуін арттырады. Бұның барлығы белгілі бір тізбектен өтеді. Дәл сондықтан оларды біз каскадтылық тізбектілік реакциясы деп қарастыра аламыз. Келесі болар цитокиндердің өздеріне тән рецепторларының болуы. Дәл осы рецепторлар арқылы олар қабыну реакциясын бастайды, жасушаның жаңағы пролиферациясына қатысады, олардың өсіп өнуіне, тежелуіне, өлуіне барлығына осы цитокиндік рецепторлар арқылы әсер етіп отырады. Оны біз алдағы уақыттарда да, алдыңғы сабақтарда айтып өтіп кеткенбіз. Цитокиндердің негізгі өндірушілері, міне, барлық цитокинді өндіре алатын және олардың негізгі өндірушісі болып табылады. Бұл бізде 3 жасуша: Т хелперлер, дендрит жасушалар және макрофагтар. Осындай бізде 7 қасиетін ажыратамыз. Келесі енді цитокиндік тор деген бізде ұғым бар. Жалпы цитокиндер қашан бөлінеді деген сұраққа жауап берсек бірінші. Цитокиндер бөлінеді организмға қандай да бір сырттан антиген енсе ғана бөлінеді. Ал енбесе олар бөлінбейді. Ал енді дәл осы организмға жаңа сырттан енді ғой, бізде сырттан мынандай бір вирус енді, немесе бактерия енді, сырттан келді бір зат. Енді осыған қарсы бізде цитокиндер бөлінеді. Ол бөліну үшін бірінші бізде макрофагтар активтенеді. Не үшін? Мыналарды барлығын фагоцитоздайды и макрофагтар активтенеді. Макрофаг активтенген кезінде өзінен интерлейкин 1 мен 12 бөледі, ол Т хелпер 1-ді активтейді, яғни Т хелпер 1-ді активті күйге алып келеді. Ал Т хелпер 1 өз кезегінде интерферондарды, ТНФ альфа, макрофагтарды қаруландырушы фактор, осындай өзіне тән цитокиндерді бөліп, макрофагтардың күшін қайтадан арттырады. Дәл осы артқан макрофагтар ТНФ альфа және интерлейкин 1-ді бөледі, олар бар Т киллерлерді активтейді. Т хелперді келіп Т киллерді активтейді, бұның барлығы цитокин. Цитокиндер осындай бір-біріне байланысты, бір-біріне көмектесу арқылы жұмыс жасайды. Дәл осы жерде біз цитокиндік тор дейміз, және бұл жасушалық жаңа иммунды жауаптың артуына, қалыптасуына әсер етеді. Себебі бізде Т киллер түзіліп тұр. Нәтижесінде бар Т киллер жояды. Бұл бізде цитокиндік тор қызметі. Енді біз цитокинді өндіруші, мына жерде айттық қой, негізгі өндірушілер деп. Т хелпер, дендрит жасуша және макрофагтар. Одан бөлек біз бұлардың өндіруші жасушаларын негізгі 3 топқа бөле аламыз. Негізгі 3 топқа. Мына жерде міне кесте түрінде берілген. Мынау бізде бірінші топ, стромалық жасушалар, яғни фибробласттар, эндотелиялық жасушалар, осылар. Ал екінші топ бізде моноциттер, макрофагтар. Үшінші топ бізде лимфоциттер, яғни олар Т хелпер 1, хелпер 2 деп бөліп қарастыра аламыз. Енді әрқайсысына жеке тоқталсақ. Стромалық жасушалар, бұлар цитокиндерді қашан өндіре бастайды? Бұлар тікелей түйіскенде және бактериялық өнімдер жаңағы ортаға түскен кезде, сол организмға жасушаларға түскен кезде бұл цитокиндерді өндіріп бастайды. Бірнеше сағаттың ішінде МРНК түзіледі және 3-4 сағаттан кейін секрециясының ең жоғары дәрежесіне жетеді. Енді осы МРНК не үшін түзіледі? Біз айттық. Цитокиндерді амин қышқылдарынан тұрады дедік. Амин қышқылдарынан тұрады. Енді мына жерге кішкене механизм салайын. Бізде амин қышқылдарының түзілу процесі бар да. Ол ДНК-дан бірінші МРНК шығады. Бір тізбекті болып, ол барып бізде рибосомаға орналасып, осыдан бізде амин қышқылдар түзіледі. Енді осы цитокиндерге жауап беретін жаңағы ДНК-ның бөлігінен МРНК шығады міне. Бір сағаттың ішінде ол да барып ақпарат толық жетіп бару керек. Бізге осындай цитокиндер керек деген ақпарат жеткен кезде МРНК түзіледі, и одан амин қышқыл түрінде бізде цитокиндер өндіріледі. Ал сол өндірілетін цитокиндер міне гранулоцит, макрофагалды, колония стимулдаушы фактор. Жалпы міне колония стимулдаушы факторлар. Интерферон бета, өсуді стимулдаушы фактор, интерлейкин 6, 7, 8, 11 бөлінеді. Енді мынау колония стимулдаушы факторлар, өсуді жауап беретін факторлар, бұның барлығы сүйек кемігіне әсер етеді, и ол жерден бізде
жаңағы макрофагтарды, лейкоциттердің түрлерін өндіріп бастайды. Бұл қабынудың белгісі. Себебі бізде бактерия түсіп тұр, соған қарсы жауап ретінде бізде осы цитокиндер бөлінеді. Және интерлейкин 6, 7, 11 бұлар барлығы қабынуға тікелей қатысады. Мына 8 хематоксис шағып береді. 11 сүйек кемігіне барып әсер етеді деген сияқты өздерінің әртүрлі қызметтері бар. Оған алдағы уақытта тағы толық ашып тоқталатын боламыз. Екіншісі, бұлар макрофагтар. Моноцит ол қанда болса, ал тіндерге өтсе, оны макрофаг деп айтамыз. Осы макрофагілді жүйе. Бұлар бактериялар және олардың өнімдері түскен кезде полиэлектролиттер және фарболдық эфирлер. Бұның барлығы мынау полиэлектролит, фарболды эфирлер, бұның барлығы жаңа бактериялардың өнімдері. Осылар организмға түскен кезде бағанағыдай МРНК бөлінеді, 6-14 сағат ішінде ең жоғарғы секрецияға жетеді цитокиндердің. Ал өндірілетін цитокиндер міне интерлейкин 1, TNF альфа, интерлейкин 10, 12, 15 және бағанаға айтқандай колония стимулдаушы факторлар және хемокиндер. Осылар барлығы сүйек кемігіне әсер етеді, жасушаларды бөледі, шығарады, қабынуға апарады, сол жерде до конца соғысады, соғыстың нәтижесін жеңіспен аяқтайды. Келесі лимфоциттер. Бұлар Т хелпер 1, хелпер 2. Екеуін бөліп қарастырамыз, себебі екеуі екі түрлі бізде цитокиндерді бөледі. Бұлар жаңағы антиген немесе организмдағы өзгеше митогендер кірген кезде және осы Т хелперлердің сыртында орналасқан рецептор бар ғой, CD28 мен интерлейкин екеуі қосылған кезде бұлар белсенді күйге жетеді. 5-6 сағаттың ішінде бізде МРНК түзіледі және 10-48 сағаттың ішінде олар ең жоғарғы деңгейге жетеді. Бөлетін цитокиндері интерлейкин 2, интерферон гамма, тоже бұларды колония стимулдаушы факторларды бөледі, хемокиндерді бөледі, нәтижесінде қабынуды арттыра түседі. Келесі бізде Т хелпер 2-лер. Бұлар жаңағы антиген метагендерге интерлейкин 4 байланысу арқылы түзіледі, олар активті күйге көшеді және 5-8 сағат ішінде МРНК түзіледі, 24-48 сағаттың ішінде олар ең жоғарғы деңгейге жетеді. Және бұлар бағанаға айтқандар хемокиндер және өзіне тән бізде интерлейкиндерді бөледі. Енді мына жерде жаңағы сұрақ туындауы мүмкін, не үшін сағат керек, не үшін сағатты айтылып жатыр деген сияқты. Бұл сағаттар осы жасушалардың әсер ету бағытын, олардың дифференцировкасын көрсетеді. Мысалы, міне стромалық жасушалар және моноцит макрофагтар, бұлар бірінші бізге қорғаныш, бірінші шепті түсіп береді. Фронт, яғни соғыстағы фронтты түсіп береді. Себебі олар 1 сағаттың ішінде өте активті күйге түседі. Барлық заттарын бөліп бастайды. Т хелперлер, лимфоциттер, бұлар 5-8 сағаттан кейін барып МРНК-ны түсіп бастайды деген сияқты. Енді лимфокиндерге ерекше тоқталатын болсақ, дәл осы үшінші топқа. Үшінші топтардың өндіретін заттарын енді лимфокиндер деп айтамыз. Ал моноциттердің өндіретін цитокиндерін монокиндер деп айтамыз. Дәл сол сияқты енді лимфокиндер, мысалы интерлейкин 2, бұл 2 сағаттың ішінде өндіріледі, 12 сағатта ол жоғары активтілігіне жетеді. Интерлейкин 4 болса 4 сағаттың ішінде өндіріледі. Интерлейкин 10 6 сағатта, интерлейкин 9 24 сағатта бөлінеді. Дәл бұл бөліну бізде жасушалардың пісіп жетілу сатысын көрсетіп береді. Мысалы, мынау бізде аңқау Т лимфоцит, аңқау CD4 Т лимфоцит. Ол білмейді қандай дифференцировка болу керек деген сияқты. Енді бізде бағана жасушалардан интерлейкин 2 бөлінген кезде бұл Т хелпер 0-дік деңгейге ауысады және бұлардың синтезі өте жоғары күйде өте бастайды. Тез жылдан бөлініп бастайды. Яғни бізде интерлейкин 2 метагендік әсер етеді. Мыналар бөлінеді, көбейеді. Ал енді Т хелпер 0 өзінің дифференцировкасына бару керек. Т хелпер 1-ге бару үшін бағана айтқандай интерлейкин тоже 2 и тағы да өзіне тән бағанағыдай интерлейкин 12, интерферон гамма деген сияқтылар әсер етеді, Т хелпер 1 түзеді. Интерферон 4 әсер ететін болса, онда Т хелпер 2 бізде түзіледі. Дәл осы сағаттарына байланысты олардың дифференцировкалық сатыларында бақылауға болады. Мысалы біз жаңағыдай неге қабыну басталғаннан кейін қарайтын болсақ, мысалы интерлейкин 2 немесе интерлейкин 4 бөлініп жатса, біз білеміз, значит, Т хелпер 2-лер түзіліп жатыр, ол өзіне тән цитокиндерін өндіріп жатыр деген сияқты қорытынды жасай аламыз. Бізде цитокиндердің иммундық реакцияны бастауы және оларды реттеуі. Цитокиндер бұлар иммундық жауаптың барлық бөліміне қатысады. Бізде
иммундық жауап туындауы жаңағы антигенді тануынан бастап соңғы оларды жоюына дейінгі барлық элементтеріне осы цитокиндер толық қатысады. Енді осы иммундық жауапты толық айтатын болсақ, міне антигендерді тану бірінші этап, екінші этап лейкоциттерді жинау, үшіншісі шабуылды жасау және соғысты тоқтату. Бұл иммундық реакцияны бастау және оны реттеу, яғни аяқтауымен көрініс береді. Енді механизмға келетін болсақ, міне бізде бактерия кірді организмға және оларды бізде бірінші таниды. Міне антигенді тану бұл макрофаг және дендрит жасушаларының қызметі. Антигенді таниды, оларды байланыстырады, өңдейді, анықтайды және олар ең бірінші болып қабынуды шақырады. Бізде қабыну шақыратын цитокиндерді бөледі. Бұл цитокиндер бізде міне интерлейкин 1, 6 және фактор некроз альфа деген бағана ісік некроздаушы фактор ғой. Дәл осыларды бізде бөледі. Енді бұлардың қызметі бірінші тамыр өткізгіштігін арттырады, қызбаны туындатады және бауырға әсер етіп С реактивті белокты арттырады. Вот енді бізде осы жеріне кішігірім тоқталатын болсақ, тамыр өткізгіштігін арттырады, себебі бұл жерге лейкоциттер келу керек, макрофагтар келу керек. Сол үшін жаңағы тамырдың қабырғасынан сыртқа шығу керек сол элементтер. Соларға тамырдың өткізгіштігін арттырып береді сол жерге қабынуды бастап беретін жасушаларды шақырады. Екіншісі қызбаны тудырады дегеніміз, бұл гипоталамуста бізде термостат бар, организмнің температурасын сақтайтын. Осы жерге барып әсер етеді. Вот бізде енді кішігірім қосымша ақпарат. Бірінші рет қызбаны тудырады, бұл организмнің өзінің бөлінетін цитокиндері. Ал екінші рет қайтадан жаңа қызбаның артуына әсер етеді, бұл организмға түскен бактериялардың эндотоксиндері және олардың бөліктері. Вот сол эндотоксиндер бөліктер бұлардың барлығы қызбаны туындатады. Яғни термостатта 36-тан жоғары болып көтеріледі. Үшіншісі бізде С реактивті белок бауырда түзіледі. Ал бұның түзілуі нәтижесінде бізде комплемент жүйесі активтенеді. Комплемент жүйесін білеміз, бұл жасушаның қабырғасын тесу арқылы оны жойып жібере алатын қасиетке ие біздегі жүйе. Бұл бізде біріншілік қабынуға бөлінетін барлық классикалық цитокин осылар. Бірінші рет қабыну басталды, осылар бөлінді. Артынан бізде интерлейкин 8 бөлінеді. Бұлар хемокин тобына жатады. Жаңағы лейкоциттер бар ғой бізде. Тамыр өткізгіштігі артқан кезде лейкоциттер сол қабыну орталығына бару керек. Оны шақыратын маяк, яғни навигатор, былайша айтқанда организмнің тугисі ғой. Ол бізде интерлейкин 8. Дәл сол қабыну ортасына бізде лейкоциттерді шақырып беріп отырады. Дәл осылай келді, сол лейкоциттер сол бактериямен немесе вируспен күресіп жатыр. Күресу нәтижесінде егер ол жеңілмесе инфекция, онда бізде Т және Б лимфоциттер іске қосылады. Яғни көмекке келеді. Енді бұл Т Б лимфоциттер көмекке келуі оларды бізде анықтайды нақты цитокиндер. Мысалы, бұл жерде цитокиндер шабуыл бағытын шешеді. Т лимфоцит шабуылдай ма немесе Б лимфоцит. Вот осыған байланысты біз жасушалық және гуморальды иммунитет деп қарастырамыз. Енді біріншісі жасушалық иммунитетке тоқталайық. Бағана айтқандай жасуша ішілік вирус, паразит болды, там бактерия кірді, макрофагтар активтенді және өзінен интерлейкин 12-ні көп бөлетін болса, онда Т хелпер 0-ді Т хелпер 1-ге айналдырады. Ал Т хелпер өз кезегінде интерферон гамма бөледі. Бұл интерферон гамма Т хелперлерді активтейді, ол нәтижесінде барып жасушаны толық жой жібереді. Бұл біздегі жасушалық иммунитеттің іске қосылуы. Ал гуморальды иммунитет қосылатын болса, мысалы, мына жерде жасуша ішілік паразит вирустар болды. Ал организмға сол паразиттердің, мысалы, құрттар немесе аллерген түсетін болса, оған қарсы бізде сол жергілікті бағана стромалық жасушалар бар ғой, солардан бізде интерлейкин 4 бөлінеді. Вот сол бөлінген 4 интерлейкин 4 Т лимфоциттерді бағана Т хелперлік 0-дік деңгейде тұрған жасушаларды Т хелпер 2-ге айналдырады. Т хелпер 2 өзінен өз кезегінде бағана айтқандай Т хелпер 4, 5 және 13-ті бөледі. Бұлар барып Б лимфоциттерді активтейді, олар өзінен иммуноглобулин Е-ні бөледі. Вот иммуноглобулин Е бөлінуі барып жаңағы жасушалардың сыртына орналасады. Мысалы, жасушалардың сыртына орналасады, паразит құрттар болатын болса, солардың сыртына орналасады, солардың қабырғасын бұзу арқылы немесе жаңағы эозинофилдердің қабырғасын бұзады, содан гистамин шығады, ол паразит құрттарға жаңағы цитотоксикалық әсер етеді, оларды жойып отырады. Одан бөлек енді бұлар реттелу керек.
реттелмесе не болады? Цитокиндер егер көп өндірілетін болса, онда аутоиммунды аурулар туындайды және цитокиндік дауыл, яғни цитокиндік шторм болады. Бұл кезде аутоиммунды организмнің өзінің сау тұрған жасушаларда зақымдалуы мүмкін. Енді соның алдын алу үшін бізде цитокиндердің бағанағы өндіруші жасушаларының өзінен тағы бір жасушалар цитокиндер өндіріледі. Олар бізде интерлейкин және өсуді стимулдаушы бета факторы. Бұлар бізде барып тікелей қабынуды тоқтатады және жараның жазылуын бастайды. Мысалы, қабыну болып жатыр, мына жерде қабыну болып жатыр, и осы тоқтайды. Тоқтағаннан кейін осы жерге фибробласттар тартылады, и келеді, жара жазылады, тромбоциттер түзіледі, там жара жазылуы орын алады. Бұл бізде олардың әсері. Так, біз бүгінгі кіріспесін толығымен аяқтадық. Цитокиндерді 5 тобына бөлдік, қасиеттеріне тоқталдық. Иммундық реакцияны реттеуіне, жасушалық иммунитет қалай қосылады және гуморальды иммунитет қалай қосылады, осыларға толық тоқталдық. Келесі сабақтар бізде айтылған мынау 5 топтың жеке-жеке түріне қарастыратын боламыз.